Тәңіршілдік қазақ халқының ата діні емес. Тәңіршілдік наным сенімі тек түркі халықтарының, соның ішінде қазақ халқының ата діні емес. Бұл ежелгі барлық қауымдардың ортақ нанымы. Көп елдердің ешбірі 2000-3000 жыл бұрынғы ата-бабаларының наным сенімдерін жаңғыртуға құлықты емес. Себебі ол нанымды дін деп атауға келмейді. Діни атрибуттары мен институттары жоқ нанымды ұлттық дінге айналдыру барып тұрған надандық. Сондықтан ғасырлар қойнауына кеткен нанымдарын тек атаумен ғана шектелуде. Сондай нанымдардың бірі тәңіршілдік. Бүгінгі күні кейбір кісілер тарих қойнауына кеткен тәңіршілдікті қайта дін ретінде қалыптастыру қажеттігін алға тартады. Түркі халықтарының ешбірі біздің ұлттық дініміз, ата-баба дініміз тәңіршілдік деп ұрандап жатқан жоқ. Тәңірге сену барша түркілердің исламға дейін ортақ нанымы екенін ескерсек, расында да ақиқат дін болса, өзге бауырлас түркі елдері неге жаңғыртуға тырыспайды? Өйткені ол күлкілі, әрі надандық. Тәңіршілдік бұл дін емес, тәңіршілдік тек наным ғана. Жер бетінде қанша ұлт болса, соншама наным бар екенін ескеретін болсақ, наным сенім дін бола алмайды.